Қазақстанда коронавирус инфекциясынан көз жұмған бала жоқ. Бұл туралы педиатрия және балалар хирургиясы ғылыми орталығы басшысының орынбасары Айгүл Базарбаева тілшімізге берген сұхбатында мәлім етті. Балаларда көбіне ауру жеңіл деңгейде өтеді, дейді маман. Оның ақпаратына сәйкес, осы күнге дейін елімізде 26620 бала коронавирус жұқтырған. Оның 24000-нан астамы сауығып шықты. Қазір 2500-нан аса бала дәрігерлердің жіті бақылауында. Оның 92% үй жағдайында емделуде. Деректерге сәйкес, кішкентай науқастар саны жөнінен алғашқы үштікке Елорда, Алматы қаласы және Қарағанды облысы кіреді. Мы проводим мониторинг заболеваемости коронавирусной инфекцией среди детей, да, и вот есть такой факт, что среди школьников с 1 сентября вот по 16 мая 2021 года Біз балалар арасында коронавирус инфекциясын таралуы бойынша мониторинг жүргіземіз. 2020 жылдың 1-ші қыркүйегі мен 2021 жылдың 16 мамырына дейінгі ақпарат бойынша республикада ауырған 22194 бала бар. Ал олардың 15510-ы қашықтан оқыту форматында болған балалар. Бұл шамамен балалардың 70%. Ал офлайн форматта шамамен балалардың 30%, яғни 7084 бала індет жұқтырды. Әрине, инфекция таралу қаупын азайту үшін белгілі эпидемиологиялық шараларды қабылдап ұстану керек. Поэтому, ну, 30%, конечно, для снижения риска распространения инфекции нужно будет предпринимать определенные эпидемиологические меры. Мәліметтерге қарағанда инфекция жұқтырған балалар негізінен қашықтан білім алған, сондықтан келесі оқу жылын барлық санитарлық нормаларды сақтай отырып, дәстүрлі форматта ұйымдастыруға мүмкіндік бар.